Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Әлеуметтік желілерде эфирге шығып жүрген көптеген комиктар дейміз ғой, жаңағы сайқы мазақтар, қазақша айтқанда комиктар ма, гомиктар ма, біздің қазақ тілін мазақтап бүкіл ұлттың намысына тиетін неше түрлі сөздер айтып жүр. Соған байланысты мына бір видеоға назар аударыңыздар. Я ходил на «Черную пантеру» в озвучке на казахском, на предпоказ. Такое бывает, если ты суперзвезда комедии, у тебя есть друг Миша. И я пришел туда, и прикольно вот что. Во-первых, оказалось, что на казахском «Пантера» — «Каблан». «Кара Каблан». «Кара Каблан»? Я охуел, блядь. Ну, что за ситуация, в которой в степи казахи стоят, а на «Кара хуйня» кординг бэ? Назовем «Каблан». Нет, ну, в какой ситуации казахи «Пантеру» встретили вообще в жизни? Бұл жерде таза шовинизмнің көрінісі. Қазақтар көрмеген мал баққаннан басқа дым білмейді деген сияқты көзқарас. Пантераны көрмеген деген сияқты. Пантераны мен осыдан өтірік айтпасам, кішкентай кезімде 5-6 жасар кезімде мына кеңес дәуірінде «Ол кім, бұл не» деген энциклопедиялар болатын. Соларды қызыға оқитын. Сол кезде жағы Каблан мен Бабыр деген мақала көріп, сол фотоларын, суреттерін тамашалап, Кабланның не екен, Бабырдың не екен сол кезде білгем. Мына славян ұлтының жігітінің айтып отырғаны Каблан деп, қара Каблан деп айтып отырғаны мүлдем дұрыс емес. Қазақтар пантераны Бабыр деп атаған. Бабыр дегеніміз жаңағы қара түсті барс сияқты, мысық тәріздес жаңағы пантераларды қазақтар ежелден бабыр деп атаған. Ал қаблан дегеніміз ол мысық тәріздес, жаңағы леопард дейді ғой. Сол кезде мен ана «Ол кім, бұл не» деген энциклопедияны оқыған кезде леопардтың суреті тұратын, және де ағаштың үстінде өрмелеп бара жатқан қап-қара түсті бабырдың фотосын көретінмін. Қазақтың даласында мысалға қазіргі уақытта пілдер болмаса да пілді піл деп атаймыз. Мысалға элефант дейді ғой шет тілінде. Мысалға қазақтың даласында піл болмаса да піл деген атау бар ғой. Сол сияқты арыстан, жолбарыс деген сияқты атаулар бар. Арыстанның күшігін алан деп атайды, жолбарыстың күшігін сармақ деп атайды, қасқырдың күшігін бөлтірік деп атайды. Сол сияқты қазақтың атаулары өте көп. Ал енді орыс тіліндегі пантера сөзіне келетін болсақ, ол мүлдем орыстың сөзі емес. Пантера деген сөздің шығу төркініне қарайтын болсақ, ол француздың сөзі пантер деп аталады. Бұндай видеолардың мақсаты неде? Қазақтарды надан қып көрсету керек. Откуда в степи пантера деген сияқты жаңағы көзқарас. Оның қасында күліп отырған өзіміздің жаңағы қазақ блогерлары мәз. Қазақтың намысына тиетін сөздер айтып отырса, соған күліп, мәз боп, көтін ашып күліп отыр. Қазақтар дүние жүзін кезіп саяхат жасаған, оған дәлел мына «Түптұқияннан өзіме шейін» деген кітап. Еуропаға дейін барған қазақтарымыз кітапта белгіленген. Сол сияқты дүние жүзін кезінде жаулаған ата бабамыз бабырды да, қабланды да көрген, арыстанды да көрген, пілді де көрген. Содан кейін қазақтың лексиконында піл, қаблан, бабыр деген сияқты сөздер бар.